Биологиялық қалдықтарды тастайтын тұрғындар табиғатты екесе ластап жатыр. Бұл мәселе мегаполис үшінде өзекті тақырыптың бірі. Тұрмыстық қалдықтардың қайта өңдеп, табиғатты таза ұстау мақсатында экологиялық таза елдердің практикасы керек ақ. Осы тұста шаһарда Еуропалық Азия холдингінің ұйымдастыруымен халықаралық дөңгелек үстел өтті. Қатты және биологиялық қалдықтарды қайта өңдеу тиімді пайдаға асыру бағытында мамандар тәжірибе алмасты. 3 сағатқа созылған жиында германиялық спикер Евгений Беккер баяндама жасады. Шымкентті таза қалаға айналдыру үшін қандай жобалар жасалмақ? Алдағы сюжеттен білейік. Әлемдегі күрделі экономикалық жағдай бүгінгі күннің өзекті мәселесіне айналып отыр. Бүгінгі жиынның мақсаты да осы. Қатты қалдықтар мен биологиялық қалдықтардың жер бедеріне сақым келтірмей, керісінше пайдаға қалай асыруға болады, тиімді жолдар қандай деген сұрақтар төңірегінде батыс елдерінен келген спикерлер баяндама жасады. Евгений Беккер биологиялық қалдықтарды көп тастайтын тұрғындар табиғатты екі есе ластап жатыр дейді. Мы сегодня прибыли в Казахстан. Біз бүкіл әлемде дерлік экологиялық проблемаларды тудыратын бүгінгі қиындықтармен қалай күресуге болатын туралы ұсыныспен Қазақстанға келдік. Бүгінгі таңда біз бүкіл әлемде адамзат жасаған қалдықтардың үлкен көлемі жайғана полигондарда жиналатынын көріп отырмыз. Госман компаниясы осы мәселеде тұрмыстық қалдықтарды энергияға айналдыру және оны цемент өнеркәсібі сияқты әртүрлі өнеркәсіп салаларында пайдалану технологиясын ұсынып отырмыз. Бүгінде Германиядағы цемент өнеркәсібі өз көлемінде көміртекті отынның 60% алмастыруда. Біз мұны Қазақстанның осы экологиялық проблемамен қалай күресуге болатыны туралы көрсеткіміз келеді. Қазақстанда қоқысты қайта өңдеуді ұлғайту мүмкіндігін қарастырып жатырмыз. Өйткені жаңа өнімдерді шығару барысында қайтарылатын материал аз емес. Сондықтан біз бұл тақырыпты ашып, серіктестерімізбен өз тәжірибемізді бөліскіміз келеді. Шымкенттің таза қала екені сөзсіз. Мен бұл жерде қоқыстардың шашылып жатқанын байқамадым. Қоқыстар дер кезінде жиналып, керемет жұмыс жүргізіледі екен. Бірақ қалдықтардың көп бөлігі биологиялық қоқыстардан тұрады. Яғни қарбыз бен қауынның қалдықтары, қарапайым алма, жүзім. Осы үшін де біз әр қоқысқа арналған жәшіктер болған қалаймыз. Осы мәселе шешілсе, Шымкент арасында тап таза қала болмақ. Мы видим, что в Казахстане қалаға тиісті жалғыз қоқыс алаңшасы бар. Олда болса, қаладан шалғай орналасқан Ақтас полигоны. Мұнда бір күнде 600-700 тоннаға дейін қалдықтар жеткізіліп, кезең-кезеңмен жер астына көму жұмыстары жүргізіледі. Полигонға күніне 100-150 машина келеді, арнайы мусор тасайтын. Күніне шамамен 700-600 тонна осы күздің уақытында, қыстың уақытында 600-700 тонна мусор келеді, ал жаз айларында күніне 800 мың тоннаға шейін мусор келеді. Жалпы тұрмыстық қалдықтар болғаннан кейін үй жағдайындағы барлық мусорларды алып келеді бізге. Біз ол келген мусорды сәйкесінше қабат-қабатымен жер астына көмеміз. Егер инвесторлардың бізге айтып атқан ұсыныстары мемлекетке, қалаға, жаңағы бюджет жағынан қандай да бір көмегі болатын болса, әрине оны қала әкімі қолдауға дайын. Әрине ол егер өз сол қатты қалдықты білесіздер, қосымша ящиктер қой керек, ол ящиктердің құны қаншама сумма тұрады. Солардың бәрін жабатында инвесторлардың ұсынысы болса, онда істеуге болады. Қатты және биологиялық қалдықтардың өңделуі тақырыбында қозғалған дөңгелек үстелге Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрлігі қалдықтарды басқару департаментінің мамандары және де Верус инжиниринг компаниясының өкілдері Словакия елінен спикер Zoom платформасы арқылы тікелей көрсетілімге қатысты. Ұйымдастырушы Азиатский европейский холдинг, ол партнерларымыз батыс елден келіп жатыр. Германиядан, Словакиядан ол мәселелерді қатты және биологиялық қоқыстарды мәселесін және полигондарды азайту үшін бүгін сол мәселелерді талқылаймыз. Және де тәжірибе алысу, және де сол еуропалық опытты біздің Қазақстан елге енгізіп, осы тәжірибелерді іске асыру үшін сол дөңгелек үстелді ұйымдастырып, ол бүкіл әлемдік қазір өте мәселе. Германиядан келген өкілдері және де Словакия өкілдері онлайн министерство
бастықлар қатысады сол. Әлемдегі жетекші елдердің тәжірибесі көрсеткенде, бұл проблеманы оңтайлы шешуге толық мүмкіндіктер бар. Мәселен, Швейцарияда әрбір тұрғын қоқысты сұрыптап төгуге міндеттелген. Соның нәтижесінде ондағы шыны зауыттарының 90% қағаз өнімдерінің 1/3-ін қайта өңдеуге пайдаланады. Сондықтан Швейцария мен Сингапур сияқты елдер әлемдегі экологиялық ең таза мемлекеттердің қатарында. Ағырке Құдайберген қызы, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.